Амалым қанша? Келсеңші деп айтуды, деуді. Күтіп тұр. Бір өзінен бес адам жүр. Екі сұңғақ қойып жігіттер болады. Маған шығып қараса, маған жолығады екен. Сразу бір түсіре сатады. Кете берейін мен, кете берейін мен, достар. Бұл кісінің сөмкесі мафияның сөмкесінен ауыр болды. Классно. Классно дейді, жеті дубльдан кейін әзер деген. Ей, рекке шығатын видео мына. Рекке шықпаса, білмеймін. Қалай сізге ұнады? Қинап жіберді сәл. Өмірге деген интересің жоқ қой, кім, бауырым? Ұнады ма, қалмай? Иә. Осы видео Довольны. Трендке шығады.